Хабарымыз жалғастырамыз. Павлодар ауданында ерте шығатын картоп пен көкөністер сәуір айының аяғында отырғызылды. Шілде айының соңында алғашқы өнімдер дүкен сөрелеріне жеткізілуі тиіс. Бұл туралы онлайн брифинг барысында Павлодар ауданы әкімінің орынбасары айтты. Павлодар ауданында өсімдік шаруашылығының негізгі бағыты суармалы егін шаруашылығы. Ауданда суарылатын жер көлемі 14,5 мың гектарды құрайды. Жалпы биыл 65,2 мың гектар жерде көкөніс пен шөптер отырғызылды. Оның ішінде картоп 4010, жемшедек 3775, бидай 10 мың, арпа 10 мың, қарақұмық 2700 және бір жылдық көп жылдық шөптер егілді. Ауданда жалпы 10-нан аса шаруа қожалығы көкөніс отырғызумен айналысады. Биыл жаңадан 775 гектар жер суармалы жер кіргізілді. Ол Андас крестьянский, Андас шаруа қожалығы 600 гектарға, Қабылдинов шаруа қожалығы 30 гектарға, Арман шаруа қожалығы 35 гектарға, және Леоненко 30 гектарға, и шаруа қожалығы Рядник 80 гектарға. Арзандатылған көптемгі дала жұмыстарына, арналған дизельный топливо 1297 тонна бөлінген болатын ауданға, соның ішінде бүгінгі күні 1510 тоннаға тонна бензинге заявка берілді, және 1499 тонна сатып алынды. Өткен жылмен салыстырғанда биыл картоп пен көкөністер салған жердің көлемі 200 гектарға артқан. Ауданда ерте шығатын картоп пен көкөністе отырғызылды. Ерте шығатын картоп пен көкөніс отырғызылды, сәуірдің аяғында салынды. Шілде аяғында дүкен сөрелеріне шығады деп жоспарланып отыр. Мұздатқыштары болған шаруа қожалықтардың өзінде өнімдері таусылды. Бүгінгі таңда ауданда ет өнімінің өндірісі 3%-ға, яғни 19,13 тоннаға, сүт өндірісі 3%-ға артты. Ауданның агроөндірістік кешен бағытында дамуы негізгі капиталға құйылған инвестицияларға байланысты. Биыл инвестиция 3 миллиард теңгені құрады. Онда 8 инвестициялық жоба жоспарланып отыр. Бүгінгі күні аудан бойынша ірі қара 53,556 дана құрады. Оның ішінде сиырлар 19,204, жылқы 16,021, қойлар 40,959, оның ішінде шошқа басы 29,087 дана, және тауықтар 46,345 дана құрады. Биылғы жылы Павлодар ауданына асыл тұқымды 65 бас ірі қара мал Германиядан әкелінді. Сыбаға бағдарламасы аясында тағы 250 бас ірі қара мал ауданға жеткізіледі деп жоспарланып отыр. Самал Қалиқызы, Ертіс ақпарат.